Бірінші сабағымызды неден бастаймыз? Бірінші сабақ әдеттегідей аты жөнінен бастаймыз. Менің есімім, жазып алыңдар. Армани Серікқазиев. Жоқ, ағай деп. Армани аға. Менің есімім кім? Армани аға. Өте дұрыс. Неден бастайды еді бірінші сабақ? А, не үйретейін саған? Сен не үйрете аласың? Мен көп нәрсе үйрете аламын. Аппақ. Сөзден бастаймыз. Біріншісі. Мынау не? Темір. Темір. Екіншісі. Кірпіш. Кірпіш. Үш. Құм. Құм. Почеркім әдемі екен ғой. Төртіншісі. Төртіншісін. Дамбал. Дам. Бал. Армани аға, бұлай... Ей, қолыңды көтеріп сөйле. Туалетке бармайсың. Мен айтайын дегенім, бұлай жазылмайды. Енді қалай жазылады? Кім айтты саған? Бері әкел. Әкел, ей! Кім айтты саған бүйтіп жазылады деп? А? Өтірік, мынау да өтірік. Мен айтқандай жазылады, Симат, көп сөйлей берме. Екі саған. Дәу. Жүр, кеттік әрі қарай үйретемін.